Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Арыскүл Айткарымқызы, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Семей өңірі бойынша білім саласында үш сыбайлас жемқорлық әрекет анықталған. Бұл туралы әкімшілікте өткен жиында айтылды. Табиғат апатының салдары жойылуда. Қаламызда болған қатты жауын мен бұршақтан көшелерді су басып, аулаларға су кірген. Қаламызда тұңғыш рет коворкинг орталығы ашылды. Алаң түрлі жобалар мен бастамаларды жасампаз ойларды жүзеге асыруға арналған. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Семей өңірі бойынша білім саласында үш сыбайлас жемқорлық әрекет анықталған. Атап айтсақ, балаларды мектепке қабылдау, жұмысқа орналастыру және ақша жинау. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің ауданаралық басқарма жетекшісі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу тақырыбына арналған әкімшілікте өткен кездесуде айтты. Жиынға жалпы білім беретін мектептердің өкілдерімен үстерінен домалақ арыз жазылған мектеп басшылары қатысты. Әкімдікте өткен білім беру саласындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша кездесу әсіресе мектеп бітіру кеші мен ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру және балаларды мектепке қабылдау қарсаңында өте маңызды. Барлық бағыттар бойынша сыбайлас жемқорлық әрекеттер тіркеледі. Естеріңізге сала кетсек, былтыр осы жағдай бойынша жалпы білім беретін мектептер мен білім беру бөліміндегі лауазымды тұлғаларға қатысты істер қаланы дүр сілкіндірген болатын. Статистика көрсеткендей, бұл мәселе әлі күнге өзектілігін жоғалтқан жоқ. Мұндай фактілер 48-ші, 32-ші мектептерде болған. Педагогикалық әдептің бұзылуы, өзара келіспеушіліктер 2-ші, 4-ші, 28-ші және 35-ші мектептерде орын алды. Мұғалім мен әкімшіліктің арасындағы келіспеушілік тағы да 4-ші мектепте болған. Білім мекемесінің қажеттілігі үшін ақша жинау 35-ші, 39-ші және 43-ші мектептерде тіркелген. Мұнда енбегендер қатысып отыр деп ойлаймын. Жиында айтылғандай, ата-аналар тарапынан мектептерде ақша жинайтынлығы туралы шағым көп түседі. Білім бөлімінің жетекшісі барлық білім мекемелерінің директорларына ата-аналардан ақша жинауға тыйым салынғандығы туралы ресми түрде хабарлағанын айтады. Бұл мектеп бітіру кештері мен мұғалімдерге арналған сыйлықтар жөндеу жұмысы мен мектептің өзге де қажеттіліктеріне қаржы жинауға қатысты. Алайда ақша жиналады. Бірыңғай ұлттық тестілеуді тапсыру барысында сыбайлас жемқорлық әрекеттері болуы мүмкін. У нас уже были такие казусы. Бізде мұндай сұрақылықтар 4 жыл бұрын болған. Ол уақытта біздің мұғалімдерді біреулерге есеп шығарып жатқан жерлерінде бункерден тапқан болатын. Салдарын жыл бойы тарттық. Ол нақты факт емес, алып қашпа сөз екен деген де әңгімелер де болды. Кейбір мұғалімдерде әкімшілікті қолпаштап, тіпті нәтижелерді көтеру үшін қызметтерін ұсынады дегенді де естідік. Мен не істей аламын? Мен тек әркімнің өзін ойлау керектігін, олай істеуге болмайтындығын айтамын. Мамандарды жұмысқа алу кезінде де сыбайлас жемқорлық әрекеттері орын алады. Жиын барысында айтылғандай, жұмысқа орналасу үшін ақшалай және өзге жарна беру туралы әңгімелер тоқталар емес. Мұндай мәселеде қамқоршылық кеңесінің рөлін күшейту қажет дейді білім бөлімінің жетекшісі. Бұдан басқа мектептердегі жөндеу жұмыстарына бюджет қаржысының жетіспейтіні ескере отырып, шот ашу арқылы заңды түрде демеушілерді тартуға болады. Алайда қалада бұл жүйе бойынша 2 мектеп қана жұмыс істейді. Айта кетерлігі, мәжбүрлеп ақша жинайтындығы туралы өкілетті органға мұғалімдер мен ата-аналардан домалақ арыз түскен. Биыл Бесқарғайда қымқыру фактісі бойынша 4 директор және білім бөлімінің бас есепшісі алаяқтық бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Номері 32-ші мектептің директорына қатысты домалақ хат түсті. Директор тарапынан қудалау болады деп адамдар қол қоймаған. Заң бойынша домалақ хат негізінде қандай да бір тексеру жүргізуге құқығымыз жоқ. Бірақ жедел тергеу шараларын жүргізе аламыз. Ғалымжан Қошқарбаев атап өткендей, домалақ арыздар расталатын болса, лауазымды тұлға бірінші сыныпқа баланы қабылдау үшін пара алған номер 7-ші мектеп лицейінің директоры сияқты орнын босатады. Наталья Фисенконың айтуы бойынша, көбінесе ата-аналардың өздері баласын мектепке беру үшін жетекшілерге қысым көрсетеді. Қазір ондай жағдайды болдырмау үшін шаралар қолданылуда. Из областного бюджета выделяется 3 миллиона. Облыстық бюджеттен оқушыларды бірінші сыныпқа қабылдау бойынша базаны орнатуға 13 миллион теңге бөлінеді. Сондай-ақ біздегі балабақшаларда есепке қойып жолдама беретін база орнатылған. Егер бұрын бұның бәрін біз жасасақ, енді ата-аналардың өздері жасайды. Міне, бұл қаржы әрбір мекемеге база орнатуға бағытталады. Қазір біз балаларды бірінші сыныпқа қабылдауды реттейміз. Алдағы уақытта ол 2-ші, 11-ші сыныптарға дейін кеңейеді. Осылайша қызмет көрсетушілер мен алушылар арасында байланыс
азаяды. Кездесуді қортындылаған қала әкімі Ермак Сәлімов оқу орындарының жетекшілерін әрбір анықталған факты бойынша мәселені шешуге шақырды. Ал мектептердегі жөндеу жұмысына қатысты ата-аналардан ақша жинау туралы мәселе, яғни бюджеттен қаржы бөлу алдағы уақытта мәслихаттың сессиясында қаралатын болады. Бақыт Күлқазес, Раушан Мусина, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде табиғат тосын мінез танытты. Маусымның 13 күні кешкісін болған табиғи апаттан көшелерді су басып, аулаларға су кірген. Кейбір аудандарда электр жарығы өшіп, тұрғындарға қолайсыздық туғызды. Сондай-ақ өрт оқиғаларда тіркелген. Алдын ала болжам бойынша найзағай салдарынан Волгоградская, Безымянная, Селевин мен Уәлиханов көшелерінде от шыққан. Бір қуанарлығы адам шығыны жоқ. Бүгінде қалада апаттық салдарын жою жұмыстары жүргізілуде. Кешкісін шелектеп қойған жаңбырдың соңы бұршаққа ұласты. Мамандардың айтуынша бірнеше сағаттың ішінде 10 күндік мөлшер бірақ жауған. Табиғи апат салдарынан ет комбинаты Комсомол Қазгырай аудандарындағы жер үйлердің аулаларын су басты. Ал Селевин, Бостаев көшелермен көлік жүре алмай кептеліс пайда болды. Тіпті газель көлігі судан шыға алмай қалған. Түні бойы су сору жұмыстары қарқынды жүргізілді, сардап шеккендер жоқ. Бір көлік су астында қалды. Су мөлшері төмендегенде қожайын судан алып шықты. Мобильді топ түні бойы жұмыс істеді. Оған барлық қызмет тартылды. Қатты жауын салдарынан Лесная көшесіне де су жиналып, аулаларға кірген. Қала тұрғыны Любов Воробьеваның ауласы мен бақшасы су астында қалады. Аула суға толып кетті, бақшамдағы қызанақ көшеттері сынып қалды. Енді не істерімді білмеймін, есім шығып кетті. Кеше кешкісін сағат 6:30 шамасында хабарласқанда еш жерде телефон көтермеді. Бүгін таңертең сағат 8-де төтенше жағдайлар жөніндегі басқармаға хабарластым. Бүгінде апаттың салдарын жою жұмыстары жалғасуда. Лесная мен Селевин көшелерінде су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінде жұмыстар жалғасуда. Қазір Селевин көшесінде 4 техника жұмыс істеп тұр. Төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың жеке құрамынан 6 адам және су арнасы мекемесінен 12 адам жұмыс істеуде. Лесная көшесінде 2 су соратын техника тұр. Онда да жаңбыр суы шығарылуда. Қазгидромет тарапынан төтенше жағдайлар жөніндегі басқармаға ескерту болған жоқ. Мамандардың айтуынша тұрғындар тарапынан үйлердің аулаларын су басқаны туралы 25 шағым түскен. Сондай-ақ су көп жиналған көпірлердің астында көліктердің қалғандығы туралы да 200-ге жуық тұрғын хабарлаған. Арсқұл Мадвасова, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Семейде тұңғыш рет түрлі жобалар мен бастамаларды, жасампаз ойларды жүзеге асыруға арналған алаң ашылды. Қазақстанның кітапханалары жобасының аясында жүзеге асқан коворкинг орталығы Абай атындағы облыстық кітапханада орналасқан. Ол Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен қолға алынды. Бүгінде елбасы ақпараттандыруға ерекше назар аударуда. Президент жоспарын жүзеге асыруға мұндай орталықтарды құру мүмкіндік беруде. Коворкинг дегеніміз бір алаңда бірнеше адамның жұмыс істеу моделі. Ал қаламыздағы орталық Қазақстанның кітапханалары жобасы аясында ашылды. Бұл шаһарымыздағы жастар мен жастар ұйымдарының белсенділері үшін маңызды оқиға болды. Енді олар мұнда жобалары мен бастамаларын түрлі ойларын талқылап жүзеге асыра алады. Осыдан 2-3 жыл бұрын біздің жастар, біздің қалада осындай жаңа бір креатив болса екен, жаңа бір осындай жастар шоғырланатын жер болса екен, және де тегін түрде қызмет жасайтын болса екен деп жастар солай армандайтын. Енді осы армандары бүгін жүзеге асырып жатыр. Осы жерде біздің жастар бірінші жаңа достар табады, жаңа жобалар жасайтын болады, және де осы жерде шығыстың жастарының белсенділігін арттыру мақсатында түрлі жақсы дүниелер ойлап табады деп ойлаймын. Коворкинг орталығы облыстық кітапхананың бірінші қабатында орналасқан. Мұнда жұмыс істеу үшін барлық жағдай жасалған. Орталыққа келушілерге кітапхана қызметкерлері ақпаратты қолдау көрсетуге әзір. Оның ашылуына облыстық және қалалық мәслихаттардың депутаттары, Нұр Отан партиясы, Шығыс Қазақстан облысы төрағасының орынбасары арнайы келген. Бұл неліктен ашылып жатыр дегенге келетін болсақ, бірінші осы үйін күні елбасы партияның төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен саяси бюроның кеңесі өткен болатын. Сол жерде ол жаңағы партияның ұсынып отырған 20 әлеуметтік жаңа жобалары іске асырылу мақұлданды да енді осы жұмысқа кірісіп жатыр. Бұның барлығы жаңа жастарға бір-бірімен араласу, соларға жағдай жасау,
жастарды тарту. Екіншіден жаңағы мына кітапхананың жүйесіне екінші тыныс беру. Орталық үш алаңнан тұрады. Оның біріншісінде жоғары жылдамдықтағы интернетке қосылған компьютерлер орналасқан. Екіншісінде түрлі іс-шаралар мен семинарлар, шеберлік сабақтарын өткізуге арналған зал бар. Ал үшіншісі демалыс пен шығармашылыққа бағытталған. Айта кетерлігі, аталмыш орталық тегін жұмыс жасайды және оның есігі барлық қалалықтар үшін ашық. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері әскери мамандықтың қыр-сырына қанық болды. Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының жалпы әскери полигонында тілшілерге арналған бір күндік баспасөз туры ұйымдастырылды. Бір сәтке қаламдарын тастап, оқ өтпейтін сарбаз киімін киіп, қару асынған журналистер қауымы мергендіктерін сынады. Түрлі бөгеттерден өтіп, жаңа үлгідегі әскери техниканы басқарып, әлеуетін бағамдап көрді. Қорғаныс саласы мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің арасындағы байланысты нығайтуға арналған шараның барысы жайлы келесі бейнесюжетті баяндалады. Қауіпсіздік шаралары бойынша өткізілген нұсқаудан кейін бұқаралық ақпарат құралдары әскери киім киіп, атыс қаруларының заманауи үлгілерімен танысты. Олардың назарына автоматтар, мерген винтовкасы мен пулеметтер ұсынылды. Бірінші кезекте жетілдірілген Калашников автоматына тактикалық техникалық сипаттама берілді. Вооружение новое, автоматы новые. Қару-жарақтар, автоматтар жаңа, бұрынғыдан әлдеқайда ыңғайлы, жетілдірілген. Күндізгі және түнгі құрылғылар мен әртүрлі оптикалық құралдар бекітілген. Сонымен қатар, кішкене шамға арналған арнайы құрылғы, оны және лазерді бекіткіш сынды өзге де құралдар бар. Орыс кезінде бөлімшілерге қолбасшылықтың бұйрықтарын жеткізіп, оқты нысаналауда радио байланыстың атқаратын рөлі зор екендігі жасырын емес. Сондықтан шара барысында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне әскери арнайы тапсырмаларды орындау барысында жауынгерлермен байланыс орнатуға мүмкіндік беретін заманауи радиостанциялар көрсетілді. Бұл радиостанцияны Израиль мемлекетінен сатып алған. Бұл байланыс құралында өзінің ерекше міндеттері бар. Үш режимде жұмыс атқарады бұл байланыс құралы. Ашық, открытый режим, жабық режимде, секретный режимде өзінің қызметін атқарады. Және радиопоглашение деген режимде үш түрде өзінің жұмысын атқарады. Бүгінде қарулы күштер саласында сарбаздарды киім-кешекпен жабдықтауға да ерекше көңіл бөлінеді. Өйткені әскери киім әдемі болып қана қоймай, ыңғайлы болуға тиіс. Әсіресе мұнда саперлардың киімі маңызды. Өйткені олардың қателесуге құқы жоқ екені белгілі. Әскери қызметпен танысу шарасы автоматтан оқ атумен жалғасты. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне нысананы 100 метр жерден көздеп атуды ұсынды. Қолына қару алғандардың барлығы ол тапсырманы ойдағыдай орындап шықты. Престур жауынгерлік қарудан оғатумен шектелмеді. Әскери полигонда бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін арнайы бөлімдердің көрсетілімі ұйымдастырылды. Барлаушылар қаладағы жауынгерлік іс жағдайында қалай әрекет ету керектігін көрсетті. Санаулы минуттар ішінде ғимаратты жедел шабуылмен алып, оны тез арада тазартумен ланкестерді кәсіби түрде залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Сегодняшняя задача, ребята выполнили на отлично. Бүгінгі тапсырманы жігіттер өте жақсы орындады. Шабуылмен алып, тазарту жұмыстарын жүргізді. Имитациялық минаның жарылуы, қызғылт сары, күлгін түсті түтіндер сынды өзге де болу керек дегеннің барлығын орындады. Арнайы жасақтың дағдыларынан алған әсерлерімен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері заманауи қарулармен танысуды жалғастырды. Престур аясында оларға барлаушылардың брондалған арлан көлігін көрсетіп, рөліне отырып жүргізу ұсынылды. Салмағы 16 тонна болатын көлік Қазақстан қарулы күштерінде 2016 жылдан бері қолданыста. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.